Ассаламу алейкум, каналға қош келіпсіздер. Бүгінгі біздің темамыз әліппеден әліппеге бот арқылы юанды қалай аламыз, сол туралы сіздерге көрсетемін. Ол үшін бізде әліппеде екі жолы бар. Қияр кодты қайдан табамыз? Біріншісі осы тұрған юанның суреті тұр. Осы жерге басасыздар, осы жерден сіздің қияр кодыңыз шығады. Осыны скриншот етіп аласыздар. Осы қияр код арқылы сіз боттан юан аласыздар. Тағы бір жолы осы сіздің ми деген аккаунтыңыз осы жерге кіресіздер. Осы жерде сіздің баланс деген жерде сіздің алған боттан алған юандарыңыз осы жерде тұрады. Қанша қалғандарын, қанша алғандарыңызды осы жерден көрсеңіздер болады. Енді сіз өзіңіздің аккаунтыңызға кіріп, міне мына тұрған осы жерде өзіңіздің аккаунтыңыз тұрады, әліппеде аккаунтыңыз, осы жерге кіресіздер. Осы жерде сіздің ми номер карт деген жерде осы жерде қияр кодыңыз тұрады. Осыны үстін басып, сіз қияр кодыңызды копировать етіп, скриншот етіп аласыздар. Енді осы скриншот етіп алған қияр код арқылы біз бот арқылы телеграмға кіріп, бот арқылы біз юан сатып аламыз. Ол үшін телеграмға кіріп, поискке сіздерде бұл чина бот жоқ болса, сіз поискке осы ботты іздеп табасыздар. Сіз осы өз чина деген бот жазасыздар. Осылай етіп ботты осылай, осы обязательно осы картинка болу керек. Осы картинка болса, сіз старты басып кіресіздер. Осы боттан сіз юан аласыздар. Қорықпастан сенімді. Біз осы бот арқылы юан алып жүрміз. Енді мына жерде пул юарыш дегенді басасыздар да, осы жерден сіз юан сатып аласыздар. Үш уақыты төрттен дейді, төрттен басталады. Төрттен бастап сізге юан өткізіп бастайды. Енді мына тұрған пул юарыш дегенді басасыздар. Қытайға пул юарш деген басасыздар. Әзір бізде ботта пул баланс намынасын дейді, бізде балансы юан жоқ деп тұр. Мен алдын өткізген юандарымды көрсетемін. Ол үшін мына тұрған өткізген юандарымды әзір бұл жерде міне Қытайға пул юарыш дегенді басасыздар. Стартты басқаннан кейін жөнелтме қайсы суммада валютада дейді, біз чина дейміз. Юан сатып алатын болсақ мықдарына кіртейін 30 юан осылай шығып шығарды. Пайме арқылы төлеу аламыз дейміз. Осындай карта номерін жібереді, копировать етіп аламыз, сөйтіп өзіміздің ақша салғанымызды осылай скриншот етіп жібереміз сол жерге. Кім арқылы дейді, чина арқылы сақланген карта дейді, осылады басасыз бездікте түрлі үсілін таңдаң дейді. Әліппе ветчат деп тұрады, біз әліппе таңдаймыз. Әліппе QR код дейді, біз әліппеден копировать етіп алған скриншот етіп алған QR кодты осылай тастаймыз. Осы жерде галереядан алып, сіз өткізманы рақамыңызды көрсетеді, сіз 60 дақиға 1 сағаттың ішінде сізге пол өткізіп береді. Сіз бір сағаттың ішінде өткізіп береді, одан да ерте өткізіп беруі мүмкін. Мінекей бізге юан өткізіп берген, 30 юан. Осылай сіз юан сатып алсаңыздар болады. Ұнаған болса лайк басып кетіңіздер. Сау болыңыздар.